Осыдан 73 жыл бұрын фашисті Германия тұтқиылдан кеңес одағына шабуыл жасап, ұлытан соғысы басталған болатын. Осыған орай 22 маусым күні мәңгілік алаумен даңқ ескерткішінің маңына жиналған жерлестеріміз ұлытан соғысында қаза тапқан жауынгерлерді еске алды. Фашисті Германияның тұтқиылдан жасаған шабуылы кеңес одағымен табаны күректей 4 жылға жалғасқан соғыс қалып келді. Қанқұйлы ұрыстардың кенеттен басталғанына қарамастан, барша одақтас республикалардағы сияқты қазақстандықтарда отанын қорғауға жұдырықтай жұмылды. 1941 жылы 22 маусымда колхозда семіріп болған. Шөп дайындау науқаны басталған уақыт еді. Ауа райы жақсы, күннің көзі күлімдеп, қыздар тырмаушпен жұмыс істеп, ән айтып жүрген болатын. Кенеттен түскі ас алдында хат тасушы келіп, соғыстың басталғанын айтты. Еңбекке жарамдылар майдан қалып кетті. Ал қалғандары тылдағы жұмысқа араласты. Сөйтіп жауды жеңуге майдан даласындағылармен қатарласып, тылда жүрген отандастарымызды үлестерін молынан қосты. Жас ұлын сезге толмаған жеткіншектер, ауылдағы қарттар мен қыз келіншектер жеңіс күнін жақындату үшін ерінбей еңбек еткен. Бұл Ұлы Отан соғысы біздің халыққа өте үлкен қасірет әкелді. Күттеген қасірет, ешқашан ойламаған қасірет. Бірақ та біздің кеңес үкіметінің ұйымшылдығы мен халықтың достығының арқасында, халықтың бірлігінің арқасында ол соғыста 9 мамыр 1945 жылы жеңіп шығып, міне бүгінгі күнге жеткенге соғыс даласында қаза болған ата бабаларымыздың барлығына о дейін рахатын берсін дейміз, аманшылық болсын дейміз. Елімізде енді әр соғыс болмай, тыныштық өмір жалғасып, еліміз көркейе берсін. Жеңіс үшін қасық қаны қалғанша күрескен, сол жолда апат болған боздақтардың рухына тағзым етіп, гүл шоқтарын қою рәсіміне облыс әкімі Ерік Сұлтанов та қатысты. Жарты әлемнің халқын жер жастандырған ең сұрапыл соғыс өзінен кейін адамзаттың бақытты бейбітшілік екенін дәлелдейтін сабақ қалдырған. Бұл соғыс, Ұлы Отан соғысы жер бетіндегі ең қасіретті, ең сұрапыл, ең жаңағы қасіретті соғыс деп есептеледі. Өйткені бұнда қаталдық бір нәсілдің келесі бір басқа адам жер бетіндегі адамзаттан өзінің артықшылығын көрсетіп, сол жер бетіндегі адамзатты жойып жіберу мақсаты негізінен. Бірақ әр уақытта да жақсылық еш уақытта да жеңілмейді. Риат Шони, Виталий Потеряев, муниципалдық телеарна.